16 жасқа толған балаларға арналған. Мерейлі отбасы мемлекеттің негізі, бірақ өкінішке орай отбасындағы ыдыс-аяқтың сәл сылдырынан екіге айырылып кетіп жатқан жұбайлардың барда жасырын емес. Бүгін біз осы ажырасу тақырыбында, оның ішінде әлеуметтік атаулы көмекті алу мақсатында қолдан ажырасып жатқан отбасылар төңірегінде әңгіме өрбітетін боламыз. Ол үшін студия төріне бірқатар сала мамандарын заңгерді шақырып отырмыз. Армысыз ардақты ағайын, тікелей эфирде өмірдің өзі тізгінде Дәулетхан Мұратұлы. Қош келдіңіздер, құрметті спикерлер, уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіремін. Енді ең алғашқы сауалды Шаризатхан өзіңізден бастасам, облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының бөлім басшысы ретінде, дәл осы біз айтып отырған тақырып төңірегімен сіз жеті таныссыз және осы өңіріміздегі барлық осы әлеуметтік атаулы көмекті алып отқан отбасылардың да тізімі сізде қолыңызда бар. Енді алғаш сұрақ мынадан бастайыншы, өңірімізде осы АСП алып отырған отбасылар саны нешеу? Және олардың саны жылатқан сайын артып бара жатыр ма, әлде бір тоқтау бар ма? Микрофон айтсаңыз. Армысыздар, қадірлі көрермендер, жалпы мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек заңы бізде 1902 жылдан бастап іске асырылып келе жатқан заң. Атаулы әлеуметтік көмек ең тұрмысы төмен мұқтаж азаматтарға берілетін мемлекеттік көмек болып саналады. Биылғы жылдың жыл басынан бері бізде облыс бойынша 8 мыңнан астам отбасы осы атаулы әлеуметтік көмекпен қамтылып отыр. Олар бұл мақсатқа бюджеттен 6 миллиард 200 миллион теңге қаржы қаралған. Атаулы әлеуметтік көмекті бізде жыл сайын өткен жылдың осы мерзімімен салыстырғанда 15.9%-ға биыл азайып отыр. Жалпы атаулы әлеуметтік көмек көрсетудің негізгі мақсаты бұл отбасындағы еңбекке жарамды азаматтарды жұмыспен қамтып, жұмысқа орналастырып, қазір жұмыспен қамтудың белсенді шараларының бірінші түрлері бар, жастар тәжірибесі бар, қайтарымсыз мемлекеттік грант деп жатамыз, өз жеке кәсіпкерлігін ашуға бағытталған осындай жұмыспен қамту шараларына отбасындағы еңбекке жарамды тұлғаларды тарта отырып, отбасының табысын арттыру арқылы оларды мынау кедейлік деңгейінен шығару болып саналады. Бұндай шаралар бойынша бізде жыл басынан бері осы атаулы әлеуметтік көмекке жүгінген отбасылардың қатарындағы 647 адам осы жұмыспен қамтудың белсенді шараларына тартылды. Атаулы әлеуметтік көмек алып отырған, оның ішіндегі жаңағы көпбалалы отбасылар дейміз, мүгедек бала тәрбиелеп отырған ата-аналар бар. Осында осы санаттағы азаматтарға өз үйде отырып, өз кәсіптерін дамытуға мемлекет тарапынан қайтарымсыз гранттар берілді 200-ден астам отбасыға. Соның нәтижесінде айтып өттім, өткен жылмен салыстырғанда бізде 33%-ға азайып отыр атаулы әлеуметтік көмек алушылардың саны. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен, бірінші маусымдағы кезеңімен салыстырғанда 15.9%-ға азайып отыр. Енді бұл көрсеткішті біз жыл соңына шейін 30%-ға шейін жеткіземіз деп межелеп отырмыз. Оның негізгі мақсаты, жаңа айттым, отбасындағы жаңағы еңбекке жарамды азаматтарды бірінші кезекте тұрақты жұмысқа орналастыру арқылы олардың табысын арттыру, жаңағы гранттар беру арқылы, сол арқылы олардың өмір сапасын арттырып, атаулы әлеуметтік көмекке жүгінуден жаңағы атаулы әлеуметтік көмек алушылар қатарына шығару. Яғни мемлекетке масыл болмай, өздерінің былай айтқан кезде нәпақасын табуды бір жолға қойып беру. Негізгі мақсат түсінікті. Енді Бағдаулет мырза, қош келдіңіз. Шаризат ханым өңір бойынша мәліметпен бөлісіп өтті. Енді өзіңіз қала аумағында шаһарымыздағы мәселені бір ауыз айтып өтсең, және жаңа айтып өттім, өкінішке орай осы әлеуметтік атаулы көмекті алу үшін бар отбасын қолдан жоқ қылып, бірақ бір шаңырақтың астында тұрады, бірақ құжат түрінде ажырасқан отбасыларды біз білеміз
Және естіпте жатамыз, өкінішке орай бұл біздің қоғамның қазіргі дерті болып отыр былай айтқан кезде. Енді алтынды көріп жолдан тайып кетіп жатқан осындай отбасылар соң үлкен өкінішке алып келіп соғатын білмей де жатады. Және дәл сондай болғандығында біз талай осы эфирде айтқан болатынбыз. Енді қалаумағындағы ахуал қандай? Және осындай отбасылармен кездесіп жатсыздар ма? Мен айтып өткендегі мысалдағыдай. Қайырлы кеш, құрметті әріптестер, барлық көрермендер. Жаңағы енді сіздің сұрағыңыз бойынша қала аумағында 5800-ден астам отбасы бізде қазіргі таңда атаулы әлеуметтік көмек алушы болып табылады. Жаңа Шәрізат ханым айтқандай, бұл атаулы әлеуметтік көмек деген жалпы отбасын кедейлік шегінен шығару мақсатында беріледі. Енді жалпы айтқанда қала аумағында бізде 5800-ге жуық отбасы кедейлік шегінде өмір сүріп жатыр деген статистикаға сай келеді енді бұл. Дегенмен енді өзіңіз айтып отырғандай бізде отбасының табысын арттырудан гөрі отбасындағы табыс иелерін жасыратын жағдайлар кездеседі әрине. Бірақ енді бізде 2019-2020 жылдармен салыстырғанда қазіргі ондай тенденция шамалы төмен деген. Жаңа Шәрізат ханым айтқандай, облыстың төңірегінде де жалпы атаулы әлеуметтік көмек алушылардың саны азайып та келе жатыр. Қала аумағында да осы тенденция өзінің қалпымен келе жатыр деп айтуға болады. Сосын бізде осыдан 3-4 жыл бұрын есеппен алатын болсақ, бізде жұмыспен қамтудың белсенді шаралары только 4 түрінде ғана болатын тұғын. Бізде жаңа жастар практикасы, әлеуметтік жұмыс орындары, қоғамдық жұмыс орындары мен грант ғана болатын болса, қазір біз жұмыспен қамтудың белсенді шараларының 7-8 түрін көрсетеміз. Осы шараларға тартылып атқан отбасындағы жұмысқа қабілетті азаматтардың саны да артуда. Дегенмен енді жаңа сіздер атап отырғандай жағдайлар кездеседі әрине. Олармен қалай күресіп жатсыздар енді, қандай шара көресіздер? Және олар мойындайды ма ең бастысы осындай бір оғаш тірліктерін жасап жатқандығын? Енді әрине ол мойындамайды. Бізде жағдайлар кездеседі, бізде учаскелік комиссиялар бар. Атаулы әлеуметтік көмекке өтініш бергеннен кейін бір жұмыс күнінің ішінде біз оны учаскелік комиссия қарауына. Қала әкімінің шешіміне сәйкес бізде құрылған 38 учаскелік комиссия бар қала аумағында жұмыс жасайтын. Оның құрамында құқық қорғау органдарының қызметкерлері, білім саласының, денсаулық сақтау саласының және әлеуметтік қорғау саласының, одан бөлек үкіметтік емес ұйымдардың қызметкерлері бар оның құрамында. Осы 38 учаскелік комиссияның барлығы да өтініш білдірген азаматтарды адресті түрде, міндетті түрде отбасының материалдық жағдайын зерделеп, аталған жағдайлар кездескен жағдайда енді отбасымен тікелей сөйлесу жұмыстары да жүргізіледі. Және заңға сәйкес жалған ақпараттар ұсынған жағдайда ол отбасыларға тағайындаудан бас тарту бойынша шаралар қабылдаймыз. Онымен келіспей жатқандар да болады, бірақ өзінің оғаш тірлігін мойындамай олар, ондай жағдайда қалай болады? Екі жақтық мысалға сіздер заң бұзушылықты көріп тұрсыздар, бірақ заңды бұзғандығын мойындамайтын отбасылар. Бұл мәселелер енді заң бойынша реттеледі ғой. Егер отбасының наразылығы болатын болса, өтініш берушінің наразылығы болатын болса, бізде міндетті түрде жаңағы әкімшілік рәсімдік процестік кодекске сәйкес ол кісілердің наразылығын білдіретін уақыттары болады, немесе шешім шыққаннан кейін де оны сот тәртібімен уже даулай береді. Енді осы 6-ша келіп тұрмыз ғой, осы жыл басынан бері осы 6 айдың ішінде дәл осындай фактіменен тіркеліп осындай оғаш тірлігін мойындап осы АСП-дан бас тартқан отбасылар болды ма практикада? Біреу ғана. Біреу ғана болды. Яғни бір мысал бізде бар демек. Ол басқа да осындай отбасылар мысал болу керек деп ойлаймын. Түсінікті. Енді біз заң шеңберінде деп әңгіме айтып қалдық. Ортамызда заңгер Қарлығаш ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Енді Қарлығаш, осы заңгер ретінде дәл осындай бір талайлы отбасылардың тағдырын көз алдыңыздан өткізіп келе жатсыз. Және мысал ретінде айта кетейін, дәл осы тақырып бойынша біз жыл басында арнайы шыққан болатынбыз, эфир тараттық. Сол кезде Қарлығаш ханым осы студия төрінде болды және осы жерге біздің дағдарыс орталығынан арнайы келген отбасы ойран болып жатқан арнайы кейіпкерлеріміз, жұмбақ кейіпкерлеріміз болды, әйелдер. Бір емес, бірнеше, 4 әйел болды. Сол 4-еуі де эфирдің барысында осы Қарлығаш ханыммен арнайы таныстырдық және эфирден соң 4-еуі де осы Қарлығаш ханымның алдына барды. Жаңа эфирдің алдында біз Қарлығаш ханыммен сөйлестік. Осы қалай болды? 6 айдан бері процесс қалай жүрді сол 4-еуінің деген кезде? Бұл 4 әйел болғанмен 4 түрлі тағдыр, 4 әйелдің тағдыры, оның артында балаларының тағдыры. Бірақ 4-еуінің процестен кейін 4-еуінің жұмысы 4 түрлі жүрген, Қарлығаш ханым, бөлісе кетсеңіз. Қалай болды сол дүниелер? 4-еуі де айыспалып отқандар, саламатсыздар ма?
Я алдыңғы неде осындай тақырып қозғалды. Бұл алдыңғы емес, енді қазіргі таңда ең көп қозғалып атқан осы отбасылық не ғой. Зорлық зомбылық болсын, осы отбасы жағдайында көп балалы аналарға қатысты жаң, бала шағамыз асырай алмайды, немесе мемлекет тарапынан ешнәрсе бермейді деген осы мәселелер ғой. Бірақ қазіргі таңда былтырғы қарағанда биыл АСП-ге тапсырушылар бізге мысалы аржас беш деп келетін жаңа халықтардың саны азайған. Өйткені қазір уже тактика өзгерген. Қазіргілердің барнесі уже ұмтылады. Яғни мемлекеттен қайтарымсыз грант алғысы келеді, уже жұмыс істегісі келеді, мемлекеттің беріп тұрған жаңағы ақшасын қолданғысы келеді да, уже оларда ой өрісі өзгерген. Бұрынғыдай уже мемлекет тарапынан жаңа үйде отырып ақша істегісі келмейді, уже соны бар нәрсесін пайдаланғысы келеді. Уже бұл жердегі мемлекет ойлаймын, что мемлекет тарапынан бұл бағдарламаны күшті ашып берді деп, себебі қазіргі таңда барлығы уже отбасын сақтап қалып отыр. Және АСП-ге жаңағы алиментке беру мөлшері қайта былтырғы қарағанда қазір саны азайған. Азайған. Қуанышты жаңалық бұл қайта. Осы мәселе бойынша көп жағдайда жаңағы адамдар енді халықтардың көбінесе енді әйел адамдар ғой келетін. Әйел адамдардың келген кездегі бізге бірінші қоятын сұрағы былай. Мен күйеуімнен алимент алғым келмейді, маған сотқа барудың қажеттілігі жоқ, маған тек қана справка беріңізші жаңағы алимент алмайды деген. Анықтама. Иә, анықтама. Мен сот орындаушыларын күйеуіме звондаған қаламаймын, или болмаса күйеуімді мазаламай қойсын деп келеді. Ол кезде көрініп тұр да, чтобы ол бәрі бірге тұратын отбасы и алдағы уақытта бар несі жаңағы ойы барынша жасырғанмен біліп қояды, біліп қалады. Себебі көп жағдайда менде мынандай практикада көп қолданылды. Кейбір әйел адамдар келеді, мен оларға түсіндіріп беремін, чтобы бәрібір сотқа жүгінбеймін десеңіз де, бәрібір алиментке жүгінуіңіз керек сотқа қарай. И алиментке жүгінгеннен кейін сіз жаңағы күйеуіңізден алимент өндіруге сот бұйрығын шығарасыз, одан кейін ол сот орындаушыға барады. Сот орындаушы ары қарай вот жаңағы картыл сайын не алмайды, жаңағы алимент алмайды деген справкаларды сол жақтан алып отырасыз дегенде кейбір ер азаматтар соған шыдамайды. Олар былайша құжат бойынша жасағанмен уже сот орындаушылар оны ер азаматтың күнделікті жаңағы жұмыс орнына шақыртып, жұмыс істеңіз, әйеліңізге алимент төлеңіз, или болмаса жаңағы жұмыссыз хабар тіркеліңіз, жаңағы сондай шаралар көріп отқан кезде уже ондай отбасылардан шығады күйеулері шыдай алмай барып ал деп айтатын кездер болып жатады. Әйелдеріне керек емес, АСП-ың да керек емес, басқаң да керек емес, мен мазаламасын деп шығып жатқандар көп. Өйткені оған себеп болып жатқан мен алдыңғы бағдарламада келдім. Яғни осы бағдарлама бойынша жаңа отбасылық тұрмыстан қор көрген жаңа төрт әйел адам бар. Сол әйел азаматтар келді маған, мен оларға жаңағы эфирде уәдем бойынша тегін құқықтық көмек көрсеттім. Яғни өздерімен жаңағы отбасында балаларына қатысты. Ол эфирден кейін де ол жерде некелерім бұзылды. Некелерім бұзылғаннан кейін уже жаңа мемлекет тарапына уже көп жағдайда ажырасқаннан кейін мемлекет тарапынан ол кісілерден көбінесе андай АСП-ға деген несі жоқ екенін түсіндім. Мен тек қана олардың ойын андап келді, менің күйеуімнен құтқарыңызшы болды, АСП ешнәрсе керек емес, алимент те керек емес олардың деген сияқты нәрселер болып келді. Өйткені ол жерде көрінеді уже. И бірақ ары қарай да жаңағы некесін бұзды, жаңағы күйеуінен жаңағы бала шағаларын алып жаңағы бөлек кетті, мемлекет тарапынан да ұсынылған жұмыстарға тұрғызылды қазіргі таңда. И балдарына да жаңа мемлекет тарапынан төленетін ақшаларға да өткізіп бердік жаңағы несін. Балдарының алдағы уақытта сосын тегін садиктерге де орналастырып бердік олардың несін қамтамасыз ететін. Кейбір оның ішінде бір екі азаматшаның неке бұзғаннан кейін де ары қарай да бағы ашылып қайта некеге шығып кетіп жатқан тұрмысқа құрғандар да бар арасында. Бағжансың дейміз. Иә, бірінші бақ бақ емес, екінші бақ бақ дейді ғой қазір. Сол сияқты жаңағы мен өзім қуанып отырғаным осы мемлекет тарапынан қазір жаңағы айтып тұр ғой, қазір бұрынғыдан да жастар не емес, қазір көп балалы жаңағы аналарға жаңағы тұрмысы нашарларға өте көп қазір не беріп отыр. Бұл жерде жаңағы мемлекет тарапынан жаңағы қайтарымсыз гранттар нелер беріп отыр. Бұл жерде тек қана бірақ нәрсе, чтобы барып ынталанып өзінің бала шағасы үшін жаңағы жұмыс істесе бір АСП-ге қарап отыруға жаңағы отырмас еді деймін да. Қарлығаш ханым, мен сіз медиатор ретінде де, тәжірибелі медиатор ретінде де білеміз, заңгер, адвокаттан да бұрын. Осы медиатор ретінде татуластыру екі жақты қалай жүреді? Және де біз білеміз, қазір татуласу мерзімін ұзартты, иә? Осы АСП-ның төңірегінде дау-дамайлар туындағаннан кейін, тағы да өзге дау-дамайлар туындағаннан кейін, осы татуласу мерзімі қазір шегертілді, біраз уақытқа дейін ұзартылды яғни арасы. Сондай емес пе?
Осы АСП-ның несінен, жаңа ақшасына қызыққаннан көп жағдайда, не только жаңа АСП-ның мемлекет тарапынан тегін үй. Жеңілдіктер жалпы. Жеңілдіктерге байланысты көп жағдайда отбасылар құжат бойынша ажырасатындар осы екі жылдықта өте көбейіп кетті. Яғни 2021-2022-де несі статистикасы енді мүлдем жаңағы жоғарғы неге барды. Сол себепті уже соттың тарапынан да уже неке бұзатын отбасыларға уже немен қарайтын болды жаңағы подозрение дейді оша. Сондайға қарайтын болды. Иә, өйткені олардың біліп тұр, чтобы тек қана құжат бойынша ажырасып, ары қарай АСП-ға бергісі келіп, или болмаса жаңағы мемлекет тарапынан үйлерге басқа да жаңағы программа бойынша құжаттарын тапсырғысы келетін. Сол себепті уже соттардың да тарапынан бұрынғыдай уже неке бұзуға арыз жазып тастаса, қабылдап алып, тез жаңағы неке бұзудың орнына қайта татуласу мерзімдерін ұзартты қазір. Бір айдан, итак, бұрыннан енді заң бойынша бар ғой, бір айдан 6 айға шейін неке бұзуға жаңағы татуластыруға мерзім беріледі. Сол себепті қазіргі таңда судьялар татуластыру мерзімін ұзартып жіберді. Осындай нелердің сөзін бір жандандырып кетсек. Жаңағы жалған ажырасу фактілерінің енді 2000 біз өздеріңіз естеріңізде болса 2019 жылы бізде осы атаулы әлеуметтік көмек төлеудің форматы өзгеріп жаңағы әр балаға 21 мың теңгеден төледі ғой атаулы әлеуметтік көмектің мөлшері көбейді. Вот сол кезеңдерде бізде мына жалған ажырасу жаңағыдай күйеуін отбасының құрамынан шығарып тастау отбасындағы әке шешесін жаңағы зейнетақы алатын кісілерді табыс табатын кісілерді есептен шығарып тастау фактілері көп болды. Одан кейін бізде осындай барлық ол республика бойынша осындай фактілер орын алды. Соның барлығын ескере отырып бізде мемлекет тарапынан мынау атаулы әлеуметтік көмекке жүгінген отбасының жиынтық табысын есептеу ережесі бар. Біз министрлікпен бекіткен сол ережеге өзгеріс енгізілді. Ол жерде бұрын мысалға заң бойынша ажырасып кетсе алимент алады немесе алмайтын болса ол жаңағы сол анықтаманың негізінде тағайындай берді да. А 2020 жылдан бастап өзгеріс енгізілгенде егер ол ажырасып бірақ бірге тұратын болса, жаңа учаскелік комиссия деп айтамыз, учаскелік комиссия зерттегенде мейлі ол заңды жүзде ажыраса берсін, бірақ сол күйеуімен бірге тұратын болса, сол күйеуінің толық табысы есепке алынатын болды. Сондықтан ол сол жаңағы жалған ажырасу фактілерінің жаңағы азаюына сол да бір себеп болды. Содан кейін біраз енді біз ажырасу төңірегінде әңгіме өтіп жатырмыз. Қазір арнайы зерттеу сюжетке кезек берсек деймін. Режиссерлер дайын болса экранға берсеңіздер. Ол жерде де біраз сарапшылардың пікірі айтылады және біраз статистикалық мәліметтер де қаузалды. Ажырасу қазіргі қоғамның үлкен дертіне айналып бара жатқан кесапат ұғым. Өкінішке орай бүгін сүйдім, күйдім деп отау ұрған екі жас араға аз уақыт салып ажырасуға арыз беріп жатады. Бұл қазіргі кездің өзек өртеп тұрған шындығы. Статистиканы сөйлетсек, шаһарымыздағы азаматтық әл актілерін тіркеу секторының соңғы 2 жылға беріп отырған мәліметі мынадай. 2021 жылы 2807 жас жұбайлар некесін қиған болса, 232 отбасы айрылысуға арызданыпты. Ал 2022 жылы 2395 жас шаңырақ отау тіккен болса, 193-і ерлі зайыпты некесін бұзуға бекінген. Бұл қарапайым сандар емес, бұл сандардың артында сан мың адамның тағдыры мен өмірі тұр. Мамандардың айтуынша ажырасушылардың басым бөлігі жастар екен. Махаббаттың буымен отау тігіп ертесіне еш жиған соң, шынайы өмірдің қиындықтарына төтеп бере алмай, осындай әрекеттерге барып жатады. Себебін сұрасаң, қарапайым қаражаттың жетіспеушілігінен бастап, мінез құлқының үйлеспей қалғандықтарын алға тартады. Қазақ осындайда қыз күнінде бәрі жақсы деуші ме еді, ал кей жас келіндер енелерінің де екі жастың ортасына түсуін алға тартып жатады. Көп жағдайда ажырасудың салдары әр түрлі жағдай болуы мүмкін. Бұл жерде ең басты себеп деп айтсам болады, сепарация, ата-анадан ажырамаған қыз бала болмаса ер жігіт. Сепарация деген негізі ата-анадан ажырау процесі ғой. Ол негізі 18-20 жаста уже пигіне келу керек. 25-те бала уже толық анадан әке шешесінен ажырау керек, ата-анадан ажырау керек. Негізі көп жағдайда бұл жерде ана көп рөлді атқарады. Мынандай жағдай болуы мүмкін, вампир енелер болады. Ол каждый раз қыз жаңағы баласымен келінді
бірге тұруға күн көрспейді. Олар это бессознательно түрде жасау мүмкін да, ол енесі. Кейбір енелер бар, келін мүлдем демалдырмайды. Постоянно қонақ шақыра береді, үйіне демалдырмайды. Анау келін өзіне уақыт бөлмеу керек. Сонда жағдайлардан көп жағдайда уже отбасы ажырап жатады. Қызға 40 үйден тыйым деп бабалар бір ауыз сөзбен қайырып отырған. Расыменде бүгінгі қыз ертең бір әулеттің отанасы. 10 жылдық тарихы бар қыз жібек қыздар ұйымының да басты ұстанымы осыған саяды. Оқушы студент қыздармен байланыс орнатып, үлкен өмірге енді қадам басып келе жатқан бұрындыларға дәстүріміздегі қыз баласының ерекше тұстарын түсіндірумен айналысатын ұйымда сан түрлі тақырыптар кеңінен талқыланады екен. Әртүрлі тақырыпта қозғаймыз, мысалы, оқушы қыздарға студент болуға дайындаймыз біз оларды. Студенттік өмір мүлдем басқаша, мектеп өмірінен университеттік өмір мүлдем басқаша, соған дайындаймыз біз жас қыздарымызбен. Ал университеттік студенттерімізді біз үлкен отбасылық өмір мүлдем басқаша, біз отбасылық өмірге дайындаймыз үш оларды. Асыл дінімізде де ажырасу арлы істеп қарамайды. Өйткені әрбір ажырасқан екі жұптың артында ең бірінші бейкүнә балалары тұрады. Сонан соң екі жақтың ата-анасы мен ағайын туысы тағы бар. Құран аяттарында пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның хадистерінде отбасыдағы кикілжің, отбасыдағы жаңағы ұрыс жанжал жайында көп айтылады. Және оның барлығында соны дұрыс шешудің барынша яғни жарастырудың жолдарын ұсынады. Яғни Алла Тағала ажырасуға рұқсат еткен, бірақ өзі рұқсат еткен істердің ішіндегі ең жек көретіні деп келеді хадистерде. Яғни мүлдем түбегейлі болмайды деп кейбір діндердегідей, сен бір әйел еркек болып қосылдыңдар ма, содан кейін өмір өткенше, өмір біткенше сонымен өмір сүруің керек деген нәрсе жоқ исламда. Ондай қағида жоқ. Адам әртүрлі себептер болуы мүмкін, әртүрлі жаңағы өмірдің жаңағы жағдайлары орын алуы мүмкін, бірақ қалай болғанда да бұл ажырасу ең соңғы нүктесі ретінде қарастырады. Бұнан кейін басқа амал жоқ болмайды дегенге. Бірақ оған дейінгі біраз жолдарды адам орындауы керек. Жоқшылық заманнан аман шыққан шаңырақтардың ұрпақтары бүгінгі тоқшылық заманда ажырасуы жанға бататыны рас. Кез келген адам үйленудің оңай, ал үй болудың қиын екендігін терең түсінсе екен дейміз. Түсінікті, сюжетте көргендеріңізде енді ажырасудың сан түрлі себептері имамдардың да тарапынан, психологтың тарапынан жан жақты айтылды. Енді осы жерде мен арнайы заңгерден сұрау өткім келеді, Қарлығаш ханым. Алдыңызға келетін енді сіздердің тілмен айтқанда клиенттер дейміз ғой. Осы сіздің көмекке жүгінетін азаматшалардың осы ажырасуға арыз білдірушілердің себебі неде? Бірінші, біз жаңа айттық, тұрмыстық зорлық-зомбылық. Екінші кезекте қандай тағы да мәселелер бар? Және соны алға тартады қандай мәселелерді? Бізде көбінесе арызға жазатын кезде себебін сұраймыз. Көбісі келіп айтқысы келмейді, не істейсіз деген сияқты болады. Бірақ олысы бәрібір сұралатын нәрсе де, адам еркіне ажыраспайды. Бастапқы кезде көбісінің жаңағы жағдайы тұрмыстан жаңағы күйеуім қол көтерді, күйеуім ішеді, жаңағы күйеуім жүріп жүреді дейді. Сонда нәрселерге шыдамай ажырасып кетіп жатқандар бар. Ал екінші тараптың жаңағы неке бұзулары ақша жетіспеушіліктен. Яғни жаңағы ер адамның отбасына табыс таппауы. Ол жерде уже екі отбасында ешкім жаңағы не қылмайды. Яғни жаңа табыс таппайды, одан кейін бала көбейеді, баланы асырау үшін екі ортада ұрыс болады, сол себепті уже жаңағындай ойлар сондай кезде шығады. Давай екеуміз құжат бойынша ажыраса тұрайық, балдарымызға мен жаңағы не қылайын, әлеуметтік көмек алайын, екеуміздің жағдайымыз жасап алайық. Болмаса, ақыры сен де жұмыс істемейсің, или мен де жұмыс істемеймін, екеуміз ажыраса тұрайық, мемлекеттің тарапына хотя бы үй алып алайық дейтін нәрселер болып жатады. Көбінесе сондай жетіспеушіліктен, көбінесе жаңағы жұмыстың жоқтығынан сондайлардан ажыраса жатады. Түсінікті. Шаризат ханым, жаңа әлеуметтік көмекті айтып жатыр ғой, мемлекеттің беретін көмегі деп. Енді одан да бөлек үй алып алу мәселесі деп айтып отыр. Мемлекет сонда бізде мына тағдырдың тәлкегіне түсіп айрылысып кеткен отбасыларға жалғыз басты ана дейміз, болмаса жаңағы басқа да әкелерге деп алайық, қандай көмектер ұсынады тағы да басқа? Қандай көмектер болып отыр мемлекет тарапынан? Осы атаулы әлеуметтік көмектен басқа. Сонда үй алуға да бола ма мемлекет тарапынан? Үй алу мәселесі енді ол тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне қатысты деп ойлаймын, бізге қатысы жоқ. Ол енді халықтың жалғыз басты отбасы ретінде халықтың әлжуаз
санатына жататын болғандықтан тұрғын үй кезегіне тұра алады. Жалпы ол жаңағы бұл бірінші кезекте жаңағы отбасының табысы аз болса мемлекет тарапынан атаулы әлеуметтік көмек көрсетіледі. Тұрғын үй коммуналдық шығындарын өтеуге бізде тұрғын үй көмегі көрсету қарастырылған. Жалпы одан бөлек бізде енді мынау жергілікті өкілетті органдардың шешімімен өзі жекелеген санаттағы азаматтарға бірнеше көмектің түрлері қарастырылған. Ол жаңа үкіметтің өзі 504-ші қаулысы бар. Оның жергілікті өкілетті орган жекелеген санаттарды өздері өз құзыреті шегінде анықтай алады және әлеуметтік көмектің мөлшерлерін белгілей алады. Бұл бойынша қазір бізде жергілікті өкілетті органдардың шешімдерімен бір әлеуметтік көмектердің жалпы 13 түрі қарастырылған. Ол оның ішінде бізде енді основной негізгісі мынау әлеуметтік маңызы бар аурулармен ауыратын туберкулез дейміз, жаңағы АИТВ дейміз, сосын жаңағы лейкозбен ауыратын балалар бар. Сол есепте тұрған балаларға көмек көрсету қарастырылған. Сосын жаңағы бізде мынау облыс әкімінің оқу гранты дейміз ғой, жылда бізде 2013 жылдан бастап бізде осы халықтың осал топтарына көп балалы отбасылар, мүгедек бала тәрбиелеп отырған жалғызбасты, осы толық емес отбасылар деп атаймыз ғой енді. Осында отбасылардың жаңағы отбасылардан шыққан балаларға мынау мемлекеттік грантқа ілінбей жатқан жағдайда өзі өңірге қажетті мамандықтар бойынша облыс әкімінің грантымен білім ала алады. Оған осы бюджет тарапынан оның оқу ақысы төленеді және ішінара жүріп тұру шығындарын өтеуге қосымша әлеуметтік көмек төленеді. Және осы жеңілдіктерді көре тұрып көп отбасылар осындай оқшылыққа барып жатқандығы да бар дейсіз ғой енді былай айтқан кезде. Бар, енді оның көпшілігі қазір жаңағы қаржылық жетіспеушілік деп енді көпшілігі мен ойлаймын жаңағы жастар ғой, көпшілігі мынау мінездерінің бір біріне сәйкес келмеу, қазіргі жастар бұрынғыдай шыдамайды. Сосын екіншіден енді бұл менің өз пікірім, бұрынғы кезде қызы үйіне қайтып келетін болса ешкім мысалға бауырына баспайтын, әйтеуір бір екі күн үйінде қондырады да қайтадан бар қосыл деп отбасына өзінің ата анасының тарапынан, анасының тарапынан неғұрлым сол отбасы бұзылмаса екен, отбасы жаңағы кіммен қарайдың сонымен ағар деп солай нетеді ғой. А қазіргіде мен көпшілігінде бар ғой жаңағы ішіме сыйған бала сыртыма да сияды деп ондай бір сондай көзқараспен қарайды да, жеңілдеу көзқараспен. Ол да біздің жастарымыздың мына психологиясына несіне көбірек әсер етеді деп ойлаймын. Қаласы алып қосар ойың бар ау деймін. Иә, бағана үй мәселесі деп жатсыз ғой. Жаңағы бұл жерде үй мәселесі бойынша мемлекет тарапынан енді кез келген жаңағы халық үйге очередьке тұра алады ғой, бірақ соның ішінде кезекке тұрғанда оның ішіне категорияларға бөлінеді. Яғни көп балалы жалғызбасты аналар, яғни мүгедектер және жетім жесірлерге деген сияқты осындай категорияларға бөлінеді. Санаттары бар. Иә, санаттарға, бірақ бар. Соның ішіндегі ең несі көп балалы жалғызбасты аналардың кезекті очередьтері алға қойылады. Себебі балаларының санына байланысты жаңағы балалардың жаңағы тұрақты баспанасы болу үшін ең бірінші сол көп балалы аналарға жағдай жасалған. Сол себепті көп жағдайда ажырасудың бірінші тұрған мәселесі сол үй мәселесі. Түсінікті. Енді біз жаңа айтып өттік қой, ажырасуға себеп болатын факторлардың бір қатарын қарлығашқанды айтып өтті маман ретінде. Оның бірі ең бірегей десек те болады, тұрмыстық зорлық зомбылық болатын. Осыған дейін жалпы тұрмыстық зорлық зомбылық жағдайы жай ғана отбасылық кикілжің ретінде қаралып және осы күш көрсеткен күйеуіне әкімшілік жаза ғана қолданылып келген. Енді президенттің соңғы жолдауынан кейін бұл дүние заң шеңберінде қылмыстық іске дейін қозғалатын болып бекіген, дұрыс па? Қалғасқан нақтырақ айта кетсем, былай делінген: отбасылық зорлық зомбылықты қылмыс санатына жатқызу мәселесі қоғамда көптен бері талқыланып жүр. Құқық қорғау органдары бұл ұсыныстың дұрыс екеніне күмәнмен қарайды, себебі мұндай тұрмыстық жағдайларды анықтау оңай емес, яғни осындай оқиғаларды тергеп тексеру қиынға соғады. Бұл сөзімде жаны бар, бірақ қалай десек те отбасылық зорлық зомбылыққа көз жұма қарауға болмайды. Отбасында ойран салатындар жазаға тартылмаса, олар одан бетер басынып кетеді, ал жапа шеккендер мүлдем қорғаусыз қалады. Мұндай әрекеттер үшін жазаны күшейтіп
кез кел жазаны күшейтетін кез келді деп санаймын. Зардап шеккен жандар елдің сөзінен немесе біреудің қысым жасауынан қорықпау керек. Сондықтан да полиция қызметкерлері олармен өте мұқият жұмыс жүргізіп, тиісті шараларды қолдануы тиіс деп айтқан екен президент. Осы мәселе бойынша айтайын, yeah. Мен де жақында осы мәселе бойынша жаңа жақсы көтердіңіз. Бұрын бізде отбасылар ажырасып жатқан кезде, яғни татуласуға уақыт беріледі ғой, екі ортада татуласуға уақыт берілгенде, кейбір тараптар жаңағы, яғни ер адамдары дұрыс түсінбейтін, барып онымен жаңағы күштеп барып қосылғысы келіп, ұрып, оны соғып, қорқытып, бірге болмасақ өйтем деген сияқты нәрселер көбейетін тұғын, и ол кезде уже әйел адамдар жаңағы полиция қызметкерлерінің несіне жүгінген кезде, бұл отбасылық жағдай, өзара шешіп алыңыздар, біз араласуға құқығымыз жоқ дейді да, сол жерде тастап кетіп қалады. Өйткені сіздер әлі заң бойынша некедесіздер дейді. Біз араласа алмаймыз деген сияқты нәрселер. Вот соның кесірінен көп жағдайда жаңағы қылмысқа барып жатқан, жаңағы өлім тарапынан болып жатқандар көбейіп кеткендіктен, ал дәл қазіргі менде осы жақында практика бойынша өзімнің жаңағы клиентім деп айтайын, маған келген клиенткам жүгінген, ол кісі действительно жаңағы күйеуінен сондай зорлық көрген, жаңағы күнделікті ұрады уже. Бір күн уже не маған келгеннің өзінде біз даже сотқа снимкісін ұсындық. Денесінің барлығын көгергенін басқан, біз уақыт сұраған жоқпыз. Уақытты қанымеде бермеуін сұрадық. Бізге татуласа уақыт керек емес. Уже енді ол татуласып тұратын болса, бұл жолы уже несі қалмайды деген сияқты. Ше, уже ары қарай ешкім жауап бере алмайды оның өміріне деген сияқты. Одан кейін де сол кездерде жаңағы не қылды, күйеуі барып тағы да қорқытпақшы болып, жаңа неше түрлі сөздерді телефон арқылы айтқан кезде біз сол жерде жергілікті полиция қызметкерлерінің көмегіне жүгіндік, яғни өзімнің клиентімді бір ай мерзімге қорғау нұсқамасымен алдырдым. Сол арқылы бір рет барған кезде күйеуіне ескерту берді, екінші рет барған кезде уже бұрынғыдай қайта біздің неміз емес, жұмысымыз емес дейтін нәрсе болмайды, уже екіншісінде соның алдын алу үшін 15 күндік суткіге жаңағы қамап тастады күйеуін. Яғни қазіргі таңда ол заңды уже қатты жаңа қолданысқа күшеніп, күшіне ендіріп уже қолданып жатыр. Себебі осыны бұрын соңда жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, енді бұрын жаңағы қалай айтсам екен, қаяққа бардың, қақта, ой, сен қаққа ұзаттық, сол жақтан өлігің шықсын, сол жақтан сүйегің шықсын, үйге келме біздің позор деген қағида ойын, деген қағида болатын тұғын. Ал сіз айтасыз, қазір келсе, ішіме сыйған нәрсе, ол сыртыма да сияды деп отырсыз да, бірақ әркімнің ситуациясы әртүрлі. Өйткені жаңағындай, қазір жаңағы, ой, сен мен айтқанымды тыңдамадың, или сен мен айтқанымды істемедің, или сен маған мен қалаған нәрсемді алып бермедің деп кетіватқандар емес, қазір көбінесе уже қол көтеріп, сол қол көтергеннен көп ата-аналар қайтадан соны, бізде таяқ жегенбіз бар сол үйге. Ештеңе кетпейді, бір рет таяқ жейсің, екі рет таяқ жейсің, одан кейін главный кішкене шыдасаң, соны жеңіп шығасың деген нәрсемен жүреді да қайтадан, бірақ оның артында андай жағдайлар болып жатады уже. Психологический уже неге түсіп қалып жатқандар бар, көп жағдайда жаңағындай денсаулығынан айырып қалып жатқандар, немесе көп жағдайда жаңа асылып қалып, елімізде жаңағы өз өзіне қол жұмсайтындар көбейіп кеткен. Түсінікті ғой, бірақ енді мынандай мәселелер де бар да, біз өмірбаяны көріп тұрамыз жарызған, сан түрлі орта, сан түрлі қоғам және әртүрлі отбасы бар, бірақ дей тұрғанмен ессіз ғашық болып емес, есеппен күйеуге шығатын да жандар бар. Қыз балаларын айтып жатырмын, иә? Яғни азаматтың белгілі деңгейде бір қаржылық табысының мықты екендігін көре тұра және оның перспективасының мықты екенін көре тұра белгілі бір деңгейде оның абыройының мықты екендігін көре тұра есеппен күйеуге шығып, бір белгілі уақыт аралығында өмір сүріп, одан кейін соның бір қаражатының, я болмаса оның тұрмысының жартысын емдену мақсатында ажырасуға бекініп жататын да отбасылар бар қазіргі қоғамда. Ал осы төңіректе заң не дейді жалпы? Қарлығаш ханым, мысалы осы әлеуметтік көмек беріп отыратын үлкен басқарманың бөлім басшысы ретінде сіз жауап бересіз ба? Жалпы осы жерде заң қай жағына шығады? Мәселен кей, мысал ретінде айтайын, күйеуінің ешқандай да әйелдің тарапынан зорлық зомбылықта көрсетпеген, бүкіл жағдайын жасап отыр, бүкіл жағдай түгел, әйелі шалқып өмір сүріп жүр, бірақ аяқ астынан ойда жоқ та ажырасуға бекінеді және оған себеп не деп сұрасаң, өтірік бірдеңелерді құрастыру мүмкін енді. Күйеуімен таяқ жедім, бір жерде дауыс көтерді деп. Бірақ зерттей келген кезде түбі осындай. Заң қай жағына қарай шығады? Заң кететін айтыңызшы. Бұл жерде енді бізде күнделікті сотқа қатысып жүргеннен кейін практика бойынша айтайын. Бұл жерде сотқа уже қазір сот құрамынан отбасының жағдайын олар зерделемейді. Яғни отбасының несіне, шаңырағына, ішіне кірмейді. Яғни сіздер не үшін ажырасып жатсыздар, сендерде барлығы бар ғой деген сияқты нәрселерді уже қозғамайды. Өйткені бір тарап
бірінші тарап, яғни арыз беріп тұрған тарап, ол несінде жаңағы арызын алмай, мен неке бұзам болды, маған шартты керек емес деп тұрған мен, екінші тараптан татуласуға мерзім беріп, жаңағы отбасым сақтап қалғым келеді, елемаса жаңағы ешқашан ажырасқым келмейді деген нәрсеге қарамайды. Заңның өзінің қарау мерзімі болады сотта. Сол мерзімде уже асып кете алмайды. Жаңағы зерделемейді, яғни отбасын. Сол себепті өзінің белгілі бір несі келгенде, жаңа мерзімі келгенде уақыты, ол кезде уже некені бұза береді. Мен просто қазіргі наған таңғаламын да, бізде былай соттың жаңа заң бойынша заңымызға таңғаламын. Егер де көп бала отбасылы боласың, көп бала отбасылы боласың, балаларыңыз болады, не болады да, бірақ сотқа барасыз, ажырасу оңай. Сотқа барасың, главное қағаз жасайсың, ажырасу оңай да. Ал мынандай отбасылар болады, ортақ дүние мүлкі жоқ, ортақ балалары жоқ. Сондай отбасылар бар. Ал олар, ол кісілердің ажырасу өте қиын. Себебі оны сот қарастырмаған, ондай тарапқа жататындар сотқа емес, яғни өздерінің некеге тұрған жері ЗАГСке барады. Ахаж бөліміне барып, сақтан некесін бұзу керек. А ол жердің заңдылығы, жаңа Ахаждың заңдылығы, екінші тарап келіспесе, екінші тарап келмесе, сен неке бұзбайсың. Ал наяқта екінші, ал бірінші неде, сен қанша жыла, қанша не отбасын сақтаймын деп бала шағам бар десін, ол жақтан ұялмайды, ажырастыра салады. Мен соған таңғаламын да. Сондай бір сондайлар бар дейсіз. Түсінікті. Енді атаулы әлеуметтік көмек мәселесін тағы да бір тоқталып өтсек, осының алдында да бұл тақырып қозғалып жүр біздің эфирімізде. Сол кезде осы бәке мамандар арнайы зерттеу жүргіземіз дейді. Және осы атаулы әлеуметтік көмекті алып отқан кейбір көп балалы аналарға сол күні жылап сықтап келгеннен кейін, енді бір жағы ол біздің қазақтың дәстүрінде де бар ғой. Біздің қазақ қай кезде де жетім мен жесірін жылатпаған елміз. Және біз барынша мемлекет тарапынан қайырымды жандардың, қайырымды қорлардың көмек тарапынан көмектер беріледі. Және сол күні керек азық түлігін де алып береміз, қолына жаңағы әлеуметтік көмектің де ақшасын алып отыр. Бірақ зерттей келіп, бір 2-3 күн өткеннен кейін, өкінішке орай, барлығын топырақ сұрайды, сонда кейбір ата-аналарды, яғни әйелдерді, аналар деп еді, көп балалы. Бір түнгі клубтарда, не болмаса бір мейрамханалардан көріп қаламыз, бір жақсылы демалып жүрген жерлердің үстіне түсіп қаламыз, бірақ бізді көреді де қашады дейді. Осы мәселені көп естіп жатамыз. Сіздердің практикада дәл осындай дүниелер болды ма? Және болған жағдайда дәл сол көріп қалған азаматшаға қандай құқықтық негізде шара көріледі? Бәке. Бұл жерде енді өте қиын мәселе ғой. Енді ол жерде заң тұрғысында ол кісілер жаңағы көңіл көтеретін жерлерде жүрген. Бірақ осындай фактілер болған құптайсыз ғой. Бар екен. Ол желіде де жарияланған жағдайлар болды. Оны жасыру мүмкін емес қой. Бірақ жаңағы айтқанымдай, оны заң тұрғысында ол кісілерді көңіл көтеретін жерлерде жүргені үшін бір қандай да бір жауапкершілікке тарту, тек қана сен сол жерге бардың деп жауапкершілікке тарту мүмкін емес ол жерде. Бізде қазір енді осы жылдан бастап әлеуметтік кодекс деген енгізіліп жатыр, алла берсе алдағы жылдарда бізде электронды есеп шоттары болады, осы жәрдемақы алушы азаматтардың әлеуметтік әмияндары болады. Ертең осы әлеуметтік көмектердің барлығын алғаны бойынша бізде қазір мынау Каспи банктің өзінде де жарнама болып кетпесін енді, бірақ әлеуметтік есеп шоттары болады. Сол есеп шоттарды тек қана балаларға жұмсау сияқты қазір енді цифрландырып осындай шаралар қабылданып жатыр. Ал енді түсінікті. Мына 2022 жылдың 1-ші қыркүйегіндегі ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың халыққа жолдауында былай делінген. 2023 жылдан бастап отбасының цифрлық картасы және әлеуметтік әмиян сияқты тәсілдері енгізу жоспарланып отыр. Осы бастамалар аясында мемлекеттік қолдаудың түрлі шаралары біріктіріледі. Оның бәрі барынша түсінікті, ең бастысы нақты болады, әрі алдын ала жасалынады деген. 2023 жылдың 6-шы айына келдік. Дәл осы әлеуметтік әмиян деп жатырмыз, цифрлық карта. Қазір қалай жұмыс жүріп жатыр осы төңірегінде шығарып жатқан? Так, отбасының цифрлық картасы бұл ақпараттық жүйесі бізде 2022 жылдың 42 айынан бастап ол пилоттық режимде енгізілді. Осы 2023 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап ол толық іске қосылды. Негізгі отбасының цифрлық картасының енгізудің негізгі мақсаты бұл жерде мемлекет тарапынан берілетін қолдауларды әрбір адам проактивті түрде алу. Яғни ол қағаз бастылықтан арылу біріншіден, ол ешқайда барып жүгірмейді. Бізден ау әлеуметтік бұл цифрлық картаның, отбасының цифрлық картасының тиімділігі, мысалға біз кез келген отбасының тұрмыстық деңгейі сол әлеумет
цифрлық карта, отбасының цифрлық картасы өз автоматты түрде бағылап шығарып тұрады. Қазір енді, мысалға, отбасылық цифрлық картасында өзі жалпы Қызылорда облысы бойынша 800 мыңнан астам халықтың барлық деректері отбасының цифрлық картасына тіркелген. Ол отбасының цифрлық картасы дегеніміз жаңағы барлық мемлекеттік органдардың жұмыс жасайтын ақпараттық жүйелері бір жерге біріктірілген ғой. Барлық ақпараттық жүйелердегі мәліметтер сол бір орталықтандырған отбасының цифрлық картасына енгізіліп тұрады. Дәл осы қазір бізде бірінші қаңтардан бастап мынау бала туылғанда берілетін жәрдемақылар бар. Жаңағы бір жарым жасқа, бала бір жарым жасқа толғанға дейінгі төленетін жәрдемақылар, асыраушынан айырылуына байланысты, мүгедектігіне байланысты төленетін жәрдемақылардың түрлері проактивті түрде осы отбасының цифрлық картасы арқылы проактивті түрде тағайындалады. Бұл отбасының цифрлық картасының ең бір тиімді жері бұл жалпы сол енгізілген жалпы халықтың тұрмыстық деңгейін өзі 5 деңгейде бағалап көрсетіп тұрады. Өзі қанағаттанарлық жағдай, жаңағы жақсы жағдай, қолайлы жағдай, дағдарыс жағдай. Біз оны күнделікті жаңағы әлеуметтік салада барлығында қолжетімділік берілген ол жерде ең жаңағы көмекке мұқтаж дағдарыс жағдайында қалған отбасылардың біз тізімімен жаңағы учаскелік комиссиялар бар, соларға ұсынамыз. Ол бірден сол отбасын зерттеп, қандай көмек, қандай мемлекеттік қолдау қажеттігіне қарай көмек көрсетеді. Енді ана әлеуметтік әмиян деп жатырмыз. Ол әлеуметтік әмиян қазіргі кезде жаңағы әлі толық күшіне енген жоқ. Әлі оны жаңағы индустрия және сауда министрлігіне негізі жүктелген. Өйткені электрондық біріншіден карталарды дайындап алу керек. Сол сияқты ол осы 2023 жылдың соңына шейін іске қосылуы жоспарланып отыр. Түсінікті. Қалаш Алпысар, жаңа ойыңыз бардай. Мана, сіздің айтып отқан сұрағыңыз бойынша, яғни әлеуметтік жаңа көмек алатын жаңағы әйел адамдарды жаңағы көпшілік ортада жаңағы көңіл көтеруге орталықтарында түнгі клубтарда көріп қалса сондай шара қолданасыз ба дейсіз ғой. Ондай жағдай бізде де көп жаңағы сотта кездеседі. Яғни алимент төлейтін ер азаматтар көп жағдайда әйелінің сондай фотоларын жаңағы көшеде жүргенін, жаңағы түнгі клубта жүргенін, ішіп отқанын, билеп отқандарын дәлел ретінде жаңағы ұсынып, мен алиментті менің бұрынғы әйелімнің көңіл көтеруіне төлеп отқан жоқпын. Значит, бұл өзіне жұмсайды да, балама жұмсамайды. Сол себепті алимент төлемеймін деген сияқты нәрселер бойынша көп қолданады. Бірақ әркімнің өзінің жеке өмірі бар дегендей, әркімнің өзінің жаңағы құқығы бар. Сол себепті ондайға жаңағы заң қолданылмаған. Яғни бұндай авантюралар былай айтқан кезде заңмен қудаланады дейсіз ғой. Иә, яғни мемлекеттің тарапынан нақты жаңағы алиментке берілген жаңағы ақшаның есебі болсын, немесе әлеуметтік көмектен алынған жәрдемақының есебін алу жөніндегі заң шықпайынша бұл жөнінде ешкімге жаңағы претензия қойып үстінен арызданып или болмаса жаңағындай жауапкершілікке тарта алмайды. Түсінікті. Сәрсенбек ханым, енді бір соңғы сауал болсын. Атаулы әлеуметтік көмекті жаңа біз бағдарламаның басында айтып өттік, аламын деп және мемлекеттің ұсынған мүмкіндігін пайдаланамын деп өзінің тату тәтті отқан отбасынан қолдан жасап қағаз жүзінде айырылып жатқан отбасыларға қандай үндеу айтар едіңіз маман ретінде осы саланың, және ол заңмен қудаланатын және оның тергеп тексерілетін барлығын осы маман ретінде бір ауыз сөз айтсаңыз, және бізде осындай көріп отырған жас отбасылар болса оларға да сабақ болсын. Жаңа сөз басында айтып кеткенмін, қазір жаңағы кезінде 2019 жылдары болды ғой, енді 2020-да жаңа біздің табысты есептеу ережесіне өзгеріс енгізілгеннен кейін осындай фактілерді ескере отырып қазір ондай жағдай жалпы кездеспейді. Ол мейлі ол жалған ажыраса берсін, оның барлығы бәрібірден оны учаскелік комиссия үйіне барып тексерген кезде ол үйінде бірге тұратын, оны көршісінен алынады. Ол учаскелік комиссия бір рет бармайды, ол бірнеше рет барып тексереді. Ол оны көршілерінен сұратылады, ол жан жақтың барлығынан мәліметтер алынады. Сосын ол қазір отбасының жаңағы енгізілген цифрлық картасы, отбасының цифрлық картасында ол сол отбасының құрамында тұрады. Сондықтан ол оның табысы есепке алынатын болғаннан кейін ол қазір оның жалған ажырасып атаулы әлеуметтік көмек алатындай ондай фактілер ондай қазір мүлдем азайды десек болады. Енді ондай фактілерді біз нақты қазір анықтаған жоқпыз. Дегенмен де енді қазір енді отбасы құндылығын сақтау жаңағы
отбасы қалай айтсам? Жалпы отбасының бірлігін сақтау біздің бүтін елімізге қай кезде де керек дейсіз. Қай кезде де керек, иә. Біздің де құрметті телекөрермендер айтпағымыз бүгінгі хабарда осы. Яғни бүтін отбасы бірлігі ұйысқан еліміздің болашағы. Осыны жадымыздан шығармайық. Келер аптада жүзгенше аман сау болыңыздар.